Елбасының ұлы даланың жеті қыратты мақаласы рухани жаңғыру бағдарламасының заңды жалғасы. Бұл еңбекте ел тарихымен қазақ халқының әлемдік дамуға қосқан үлесі бас назар қалынған. Мақалада Қазақстанның тарихи сабақтастықты жалғастырушы қасиетіне, қазақ даласының ұлы жетістіктеріне және қазақ халқының бүгіні мен ертеңіне маңыз берілген. Өзінің өткенімен мақтану, үздік дәстүрлерді ұрпақ санасына сіңіру, оның жақын болашағына сену, жан жақты дамып келе жатқан тәуелсіз мемлекетке ғана тән құбылыс. Бұл бүгінгі жаһандану процесі кезінде Қазақстан үшін өте маңызды, дейді шетелдік ғалым. Мақалада ұлттық кодты сақтап қалуға баса назар аударылған. Ол дегеніміз Қазақтың түп тарихын жас ұрпақ санасына мектеп қабырғасында сіңіруді міндеттейді. Бүгінгі Қазақстан бүкіл әлеммен серіктестікке ашық қадам басып келе жатқан мемлекет. Мұндай жағдайда ұлттық құндылық пен салт-дәстүрлерін жастар санасына сіңіруді атқарып жатқан жұмыстар мені қызықтырады.